Деген былай деп ойламаңыз. Садақа деген шариғатта түсінігі не? Өте кең түсінік. Біреулер былай деп ойлайды, ақша беру ғана деп ойлайды. Олай емес. Ақша беру ол тек несі ғана? Бір шеті ғана оны. Біреу ғана. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам көшеде тұрған, көлігіне мініп жатқан адамның затын жерден алып беруді садақа деп есептеген. Солай деп айтқан пайғамбарымыз. Мысалы, сен біреу көліктің үстінде тұр, қолына несі жетпей тұр, төменде тұрған затқа қол жетпей тұр. Соны алып берсең, не болып есептеледі? Садақа болып есептеледі. Екі ұрысып қалған адамның арасын жарастырсаң, ол не болып есептеледі? Садақа болып есептеледі. Жақсы сөз айту садақа болып есептеледі. Бұлардың бәрінің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не деп айтқан? Садақа деп айтқан. Ең болмаса жарайды. Жақсы сөз айта алмайсың, ақша бере алмайсың, екі адамның арасын